Сәлем, достар! Бүгін сіздермен әдеттегідей Пиндуодуо сайтындағы тағы бір лайфхакпен бөлісетін боламын. Товарлар әрі арзан, әрі сапасы өте жақсы деген товарларды көрсетемін. Пиндуодуо сайтына кіреміз, мына поискқа жазамыз 62-де 282, поиск батырмасын басамыз, и бізде осындай алдында көрген товарларымыз шығуы мүмкін. И және осы жерде мына сары батырманы басамыз. Мінекей, сіздер алдындары іздеген товарларыңыз, сізді қызықтырған товарларыңыз осылай алдынан шығуы мүмкін. Ішінен өзіңізге ұнаған товарды кіріп, заказ берсеңіз болады. Мына қара белгі, алдыңғы видеода айтқанымдай, Қытайдың брендтік заттарын, яғни бренд, сапасы жақсы деген мағынаны білдіреді. Ал ендеше кеттік, біреуіне кіріп көрсетемін. Бұл петличка 28-де 9 юань болған, қазіргі таңда 19-да 9 юаньға жеңілдік акция жасап отыр. Міндетті түрде отзывтарын көреміз. 3989 отзывы бар екен, көрсеңіздер болады. Ал енді тағы да бір товардың түріне кіріп көрейік. Мына аяқ киім алдында 42-де 88 юань болған, қазір 27-де 88 юаньға ала аласыздар. Бұның отзывында бір ғана бар екен. Заказ беріп көремін десеңіздер де болады. Ал енді сатып алу батырмасын басып көрейік. Мінекей, 27-де 88 юань. Осылай заказ берсеңіздер болады. Тағы да кез келген бір товар түріне кіріп көрейік. Мына бір пижамаға кіріп көрейік. Бұның алдындағы бағасы 59 юань болған екен, қазіргі таңда 51 юаньға акция жариялап тұр екен. Осылай заказ берсеңіздер болады. Мына жерде мына кетіп жатқан адамдар очередьте тұр деген мағынаны білдіреді. Кез келген біреумен басып, очередьке тұрып, кезекке тұрып, заказ берсеңіздер болады таңдап деген сияқты. Пайдалы ақпарат болды деп ойлаймын. Каналға тіркеліп, міндетті түрде лайк басуды ұмытпаңыз.